Түркістан облысындағы 4 мектеп апатты деп танылып отыр. Сонымен қатар тағы 5 білім ұясында оқушылар 3 ауысыммен тәлім алады. Дегенмен жауаптылар қосымша ғимараттардың құрылысы қолға алынғанын, жыл соңына дейін пайдалануға берілетінін айтты. Ал апатты жағдайда тұрған мектептердің мәселесі биыл да толық шешімін таппайтын көрінеді. 4 мектептің Турап Тула, және де Шлеменов, Алтынсарин атындағы мектептердің мәселесі 2024-ші шешіледі. Ал қалған жетісайдағы мектеп 2025-ші жылы жайлы мектеп жобасы аясында шешім табатын болады. Биыл өңірдегі 321 білім мекемесінде жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Оған бюджеттен 20 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Жандос Махамбетов қаралған қаражаттың қайда жұмсалып жатқанын айтып берді. Биылғы өзіңіздің қолдауыңызбен жалпы 321 білім мекемесінде жөндеу жұмыстары жүруде облыста. Оның 22-сі күрделі жөндеу жұмыстары, жалпы құны 7,7 миллиард теңге. Одан кейін барып 193-ші ағымдағы жөндеу жұмыстары, онда 2 миллиард теңге. 106 мекеменің жылу жүйесі табиғи газға ауысып отыр, бұдан 2,2 миллиард теңге бөлініп отыр. Түркістан облысы әкім аппаратының апталық мәжілісінде білім саласындағы осы және өзге де түйткілді мәселелер талқыланды. Өңір басшысы Дархан Сатыбалды жауаптыларға жұмысты жаңа оқу жылына дейін аяқтауды тапсырды. Аппарат, сіздер қарап, әрбір мектеп бойынша өздеріңіз маған не беріңіздерші? Мәлімет, реально ситуация қандай екен? Маған жай ғана емес, маған нәтиже керек. Бірінші 42-ке 100% барлық күрделі жұмыстар, газға қосылу мәліметтерін енгізіп қойыңыздар протоколға. Айта кетсек, облыста биылғы оқу жылында 910 мемлекеттік мектепте 482 мыңнан астам оқушы білім алмақ.